Мешітің салынып тұр заречныйда, жұмаққа дұрыс шығар кешікпеген. Қаба қырының қауымы үшін бүгін тарихи күн. Баба құрметіне мешіт ашылды. Алыстан көз тартатын жасыл ғимаратты осы рудың ұрпақтары арнайы қор құрып қаражат жинап салған. Қала әкімінің орынбасары Қуантхан Әлімов жаңа мешітте ауыл жамағаты рухани тәрбие алатынына сенім білдірді. Жаңадан салынған Қабақ баба мешіті еліміздің бірлігі мен ынтымағына, қазақ жерінде тұратын барлық халықтардың бейбіт өмір сүруіне, үлкен ынтымақтастыққа ұмтылуға, адамгершілік қасиетті сақтауға, сондай-ақ жастардың дұрыс тәлім тәрбие алуына өзінің ықпалы тигізетінін сенеміз. Мешіт құрылысына қатысқан барлық азаматтарға облыстың бас имамы Нұрлан Қажы Байжігітұлы алғысын айтты. Пайғамбарымыз айтқан қиямет қашан болады деп сұрағанда, үйлердің биіктігі мешіттерден биік болғанда ақыр заман болады деп айтқан екен. Құдайға шүкір, бізде ондай болмай, мешітіміздің мынау зәулім мұнарасы, еңсесі, келбеті осы жердің қай жерінен қараса да көрініп тұр. Бұл үлкен азаматтығыз, дүниең тасса ресторан менен тойхана салып емес, осындай мешіт салатын азаматтарға Алла риза болсын дейміз. Біздің елімізде гостиница, ресторанның көптігімен емес, біздің елімізде иманды азаматтардың, мешіт салатын азаматтардың, мешіт салуға ниеті бар азаматтардың және салынған мешіттеріміздің көптігімен және оның ішінде толған жамағаттың көптігімен мақтанатын уақыт жетті. Бүгінгі ұрпақ күшімен тұрғызылған Қабақ баба мешітінің қызметін әрі қарай жалғастыру үшін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мен Ақтөбе облыстық дін істер департаментіне тапсыру көзделіп отыр. Қабақ баба рухына бағытталған игі істің барша мұсылман қауымына қызмет етуі ұрпақ үшін де үлкен абырой деп білеміз. Алла қосса Ақтөбе жұртшылығының игілігіне айналатын бұл мешіт Қабақ бабаның ескерткіш белгісі де болып қалмақ. Аллаху акбар! Қабақ баба мешітінің есігі әр мұсылманға ашық. Ғимаратқа бір мезетте 700 адам сыяды. Бүгін мұнда алғашқы жұма намазы оқылды. Жақын маңдағы жамағат енді әр жұма сайын осында келіп жаратқанға құлшылық етеді. Бүгін ағайын тума бауырларымыздың барлығы жиналып, осы қаржылай көмектесіп, осы іске кеткен бүгінгі менің жүрегімнің қағысы бөлек. Неге десең, шын қуаныштымын осындай бабамыздың атына, осындай мешіттің бұйырып, осындай елге қолданылуға беріліп атқанына. Бұл мешіттің Қабақ ата деп аталуында себебі бар. Қабақ атамыз сол діни қайраткер болған кісі, ол кісі. Міне осы мешіт бүгінгі күн мынау біздің тәуелсіздігіміздің жемісі деп ойлаймын. Осы жақсы бір ұтырлы күнге мынау наурыздың қарсаңында халықтың қуанышында шек жоқ. Жұма намазынан соң баба рухына арнап ас беріліп, мешіт жанынан бес ағаш үй тігілген. Жиналғандар Қабақ руының құрметті ақсақалынан бата алды. Мешіттерің барсаңызға қайырлы құтты болсын, мешіт бақытты болсын, ал енді шарапат етесін барлық уақытта үйлеріңде қуаныш ойын күлкі той болсын. Қабақ ата мешіті баршаңызға құтты болсын, құтты болсын, құтты болсын. Гүлвира Сейтенова, Жастан Жұбай, Тәулік.